Ары қарай жалғастырамыз. Қостанай облысында соңғы күндерде бірнеше адам қайғылы оқиғаның нәтижесінде қаза тапты. Екі адам суда қайтыс болды. Тағы бір адам биіктіктен құлау нәтижесінде мерт болды. Толығырақ алдағы бейнематериалда. Қостанай облысында соңғы күндері екі адам суға кетті. Қайғылы оқиғалар Жітіқара және Қостанай аудандарында орын алды. Бұл туралы өңірдің төтенше жағдайлар бойынша департаментінің баспасөз қызметі хабарлады. 5 шілде күні Волгоградский ауылында жергілікті тұрғындар судан 24 жасар ер адамның денесін анықтап алып шықты. Ол болжам бойынша бір күн бұрын балық аулап жатып суға батып кеткен. Сонымен қатар 7 шілде күні Қостанай ауданының Нечаев ауылында жасанды суаттан солтүстік өңірлік арнайы отряд қызметкерлері 1987 жылғы ер адамның денесін алып шықты. Ол 6 шілде күні жалдау барысында батып кетті деп хабарлайды төтенше жағдайлар департаменті. Рудный қаласында жас жігіт биіктіктен құлап мерт болды. Куәгерлердің хабарлауы бойынша қайғылы оқиға 4 шілде күні орын алған. Бұл туралы ақпаратта Қостанай облысының денсаулық сақтау басқармасының баспасөз қызметі растады. Ресми нұсқа бойынша 20 жасар ер адам 5 қабаттан 50 лет Октября көшесі бойындағы ғимараттан құлаған. Ол тірі қалған. Оқиға орнына жедел жәрдем көлігі шақыртылған, бірақ медициналық экипаж келгенде жапа шегуші қаза тапқан. Медициналық қызметкерлер оның бойынан көптеген бас жараларын анықтады деп хабарлайды денсаулық сақтау басқармасының баспасөз қызметі. Өңірдің тағы бір тұрғынын локомотив қағып кетті. Алайда жапа шегуші тірі қалып ауруханадан қашып кеткен. Оқиға 7 шілде күні орын алды. Қостанай облыстық төтенше жағдайлар департаментінің баспасөз қызметі хабарлағандай, Қостанай станциясында маневрлық тепловоз жүргізушісі темір жолда бөгде адам тұрғанын көріп, шұғыл түрде тоқтатқан. Бірақ оның реті келмей адамды қағып кеткен. Жүргізуші бірден медициналық қызметкерлерді шақырған. Олар оқиға орнынан мас күйіндегі 39 жасар ер адамды Қостанайдың травматикалық кетіне жеткізді. Дәрігерлер оған бас бөлігінің жарасы диагнозын қойған. Жапа шегушіге медициналық көмек көрсетілді. Алайда осыдан кейін ол белгісіз бағытта қабылдау бекетінен кетіп қалған. Келесі жылы Қостанайда ескі Корей көпірінің орнына жаңа көпір құрылысы басталуы мүмкін. Бүгінде оның жобалық сметалық құжаттамасына бюджеттен қаражат бөлінді. Бұл туралы Қостанай облысының әкімдігі хабарлады. Көпірдің ұзындығы қанша және облыстық және аудандық маңыздағы жолдардың қайта қалыпқа келтірілуі туралы толығырақ алдағы бейнематериалда. Облыстық және аудандық бағыттағы автокөлік жолдарының жүйелері республикадағы ең ұзындарының бірі және 7890 шақырымды құрайды. Оның үстіне жақсы және қанағаттандырарлық жағдайда жолдардың 66% бар. Қостанай облысында биылғы жылы автокөлік жолдарын жөндеуге республикалық және облыстық қазынадан 16 миллиард 4 миллион теңге бөлінді. Бұл қаражатқа кейбір өңірлерді жолдарды жөндеуді бастап та кеткен. Бізде Ұзынкөл, Сарыкөл автокөлік жолдарының бір бөлігін қайта қалыпқа келтіру нысаны бар. Кешенді жөндеу бұл Тобыл, Таран, Ресей Федерациясының шекарасы дейді. Қостанай облысы әкімдігінің жолаушылар тасымалы және автокөлік жолдары басқармасының басшысы Бақытбек Есенқұлов. Бұлай дегенмен де облыстық жолдарда көп жағдайда салқын ресайклинг әдісі арқылы орташа жөндеу жүргізеді. Бақытбек Есенқұловтың айтуынша ол өзін сенімді ретінде көрсеткен. Биылғы жылы жұмыс көлемдерін 11 мердігер ұйымның арасында бөліп берген. Олардың бір бөлігі мерзімнен алдыға шығу жұмыс істеуде. Мәселен, Арқалық Торғай жолының 40 шақырымында асфальт төселген. 15 тамызда Арқалық пен Торғайды біріктіретін жолдардың бөлігін аяқтаймыз деп ойлаймын. Мен бұл тарихи сәт деп те ойлаймын. Себебі бұл жол жарты ғасырдан астам уақыттан бері жөндеу көрмеген. Сонымен қатар Рудный, Качар, Федоров, Лисаков, Айнакөл, Краснооктябрьский, Науырзым ауданында Қарамеңді ауылының жолдарында да жұмыс жақсы жасалуда. Келесі жылы қаржыландыру көлемін ұлғайтамыз деп жоспарлап отырмыз. Шамамен 20 миллиард. Бұл бізге келесі жылы шамамен 550 шақырым жол жөндеуге мүмкіндік береді. Биылғы жылы автокөлік жолдарының 528 шақырымын жөндеу жоспарланған. Бұдан бөлек қыркүйектің соңына дейін Жангелдин ауданында Қарасу көлі арқылы өтетін көпірдің кешенді жөндеуін аяқтайды. Облыстық әкімдікте Қостанайдағы Корей көпіріндегі жағдай жайлы да ұмытпаған. Облыстық бюджеттен бізге қаражат бөлінді. Қазір жаңа көпірдің құрылысы бойынша жобалық сметалық құжаттама дайындалып жатыр. Жаңа көпір бірден Көбеевке шығатын болады. Ол пристаннан тіке болмақ. Көпір ұзындығы шамамен 296 метр. Бақытбек Есенқұловтың айтуынша, бұл облыс орталығын Затабол кентімен байланыстыратын үлкен көпір болмақ. Егер бюджеттен қаржы бөлінсе, оның құрылысы 2020 жылы басталып, 2 жылға созылуы мүмкін. Осымен бүгінге келіп түскен жаңалықтар легі тәмәм. Алау арнасында амандықпен жүздескенше, қош сау болыңыздар.